2月1号，迪玛希出席2018“一带一路”国际品牌春晚活动，黑色西装搭配小领结，尽显高贵优雅，举手投足间都是端庄稳重。在晚会现场，迪玛希不仅被授予了“中哈友谊大使”称号，同时也获得了“中哈友谊突出贡献奖”，恭喜进口小哥哥啦！接受采访时，迪玛希透露了自己的工作计划很多，但会努力调节紧张的节奏。Just for the new video group.Бернайт, мысалы, қазіргі таңда бірінші династия деп аталатын әлемдік турнемді жүзеге асырып жатырмыз. 2 концерт өтті. Бассау деп аталып, Астанадан бассау алған болатын ол турнеміз. Ендігіде көптеген шығармашылық жоспарларының бәрінде жүзеге асыруға тырысамын, талпынамын. Бірақ дегенмен, біз өте ырымшыл халықпыз. Сол себептен бәрін айтпай қояйын, уақытымен көлеждерсіздер. Жетістікке жету үшін адам әрқашында ізденіс үстінде болу керек, әрқашында жұмыс жасау керек. Мысалығы да өзімнің сүйікті әншілерім, қазақ еліндегі сүйікті әншілерім, мысалы шетелдегі сүйікті әншілерім, бәрі де көптеген халықтың көзайымына айналып жұлдыз атануы ол қажымас қайрат, қажымас еңбектің арқасы деп білем. Сол себептен组委会理事长周红也表达了对此次活动的祝愿。欢迎大家收看“一带一路”国际品牌春晚。习近平主席把“一带一路”带向世界，带入人心。我们也希望2018“一带一路”国际品牌春晚作为一个中国品牌走向世界的桥梁，将中国文化、中国城市、中国品牌走向世界。音乐无国界，芒果聊新闻，还是很想念小哥哥的歌声呢。报道。